Сәлем балақай. Бүгін біз әртүрлі мамандықтармен танысамыз. Әр мамандықтың өзіне тән жұмысы бар. Бұл қандай мамандық? Кәне, бірге білейік. Өрт сөндіруші. Өрт сөндіруші өртті сөндіріп, адамдарды қауіптен қорғайтын батыр маман. Дәрігер. Дәрігер адамдарды емдеп, денсаулығын сақтайтын өте маңызды маман. Архитектор. Бұл қандай мамандық? Архитектор үйлер мен ғимараттарды жобалап, әдемі әрі ыңғайлы етіп салуды жоспарлайтын маман. Ұшқыш. Бұл қандай мамандық? Ұшқыш ұшақты басқарып, адамдарды бір жерден екінші жерге қауіпсіз жеткізетін маман. Сарбаз. Бұл қандай мамандық? Сарбаз елді, жерді қорғайтын батыл маман. Сарбаздар тәртіпті, батыл және шыдамды болады. IT маманы. IT маманы компьютермен жұмыс істеп, пайдалы бағдарламаларды жасайтын маман. Мұғалім. Бұл қандай мамандық? Мұғалім балаларды білім мен ғылымға жетелейтін мейірімді маман. Аспаз. Аспаз дәмді тамақ пісіріп, адамдарды қуантатын маман иесі. Әр мамандық маңызды және қажет. Барлығы да қоғамға пайда әкеледі. Ал сен өскенде қандай мамандықты таңдағың келеді? Келесі кездескенше сау бол!